Қайырлы күн. Бүгін сіздермен бизнес бастаудың қорытынды тесттерін өтеміз. Іскерлік қарым-қатынас бұл әңгімелесушілер, серіктестер арасындағы өзара әрекеттесу процесі, нақты мәселені шешу. Микрокредит төлеу бойынша тәуелділікті көрсетіңіз. Салық төлеуден жалтару. Үшінші, қандай шарттар орындалған жағдайда тауарлардың электрондық саудасы мүмкін? Барлық жауаптар дұрыс. B2C бұл келесілердің өзара қарым-қатынас құруы. Заңды тұлға және сатып алушы. Уақытты басқару әдістерін тиімді пайдалану нені білдіреді? Қажетсіз тапсырмаларды алып тастау арқылы өнімділікті арттыру. Алтыншы, өндіруші компания өз өнімдерін сатумен байланысты барлық процестерді басқаруды және іске асырудың өз мойнына алатын сату нарығын құру әдісі. Тікелей. Омарта өнімдерін өткізудің 4 әдісінің қайсысы тиімді? Ол мамандандырылған жәрмеңке. Бастапқы жарғылық капитал талап етілмейді, ол шағын кәсіпкерлік субъектілер үшін. Кәсіпкерлік бизнесті бастау және табысты жұмыс істеу үшін қанша ақша қажет болатын дұрыс есептемеген кезде тәуелділікті көрсетіңіз. Осындай барлық сұрағының жауаптары менің Instagram парақшама жазылсаңыздар, маған жекеге жазыңыздар. Бірінші модуль мен 12-ші модульдің барлық сұрақтары менде бар.